Сәлеметсіздер ме, құрметті достар, сіздермен мен Абзал Дәулетов. Бұл шығарылымды сіздерге арнайтын боламыз, сіздердің сұрақтарыңызға арнайтын боламыз. Өздеріңіз білетіндей 4% жеңілдетілген несиені біз алдыңғы шығарылымдарда сәуір айының соңына дейін қосылады деп сіздерге айтып жүрдік. Бірақ өкінішке орай біздің министрлігі адамдардың айтуы бойынша бұл процесс алдыға қарай созылып кетті. Сіздердің басты сұрақтарыңызға жауап беретін боламыз. Қандай көліктерді алуға болады 4% жеңілдетілген автонесиеге, және де қандай жолмен алуға болатын, және де сіздің табысыңызға қарамайтын барлық сұрақтарыңызға жауап беретін боламыз. Бірінші сұрақтардың бірі ол 4%-ық жеңілдетілген автонесие қашан қосылады, қашан барып заявка бере аламыз, өтініш бере аламыз деген сұрақтар. Бірінші сұраққа келетін болсақ, достар, қазіргі таңда 4% автонесие әлі қосылған жоқ. Тек қана 6 мамыр күні біз жаңалықтардан өздеріміз көрдік. АО жасыл дамудағы 100 миллиард теңге фонд развития автопромышленностьқа ауысатын болады. Содан кейін барып сол сумма 100 миллиард екінші уровеньдағы банктарға бөлінетін болады. Содан кейін ғана сол банктар сіздерге автонесиеге көліктер бере алатын болады. Яғни бұл дегеніміз өтініш қабылдай алатын болады. Ары қарай кетсек, енді келесі біздің екінші басты қойылатын сұрақ, көп адамдар шатасатын сұрақтардың бірі, ол 4%-ық автонесиеге қандай көліктерді ала аламыз деген сұрақ болып келеді. 4%-ық жеңілдетілген автонесиеге тек қана Қазақстанда шығарылған көліктерді ала аласыздар. Яғни біздегі қазір 24 модельді алуға болады. Сол модельдер туралы сіздерге нақтырақ айтып өтетін боламыз. Ол бірінші біздің 10 миллион теңгеге дейін бағасы аспайтын модельдер, ол АвтоВАЗдың ВАЗ автокөліктері. Солардың ішіне кіретін автокөліктердің бірі ол Грант автокөлігі, Niva Legend, Niva Legend 5D, және де Largus, және де Niva Travel, және де Vesta, және де Lada X-Ray автокөлігі болып келеді. Бұл АвтоВАЗға келетін болса. Енді бізге өзіміздің өзбек бауырларымыздың бізге ұсынып отқан, және де қазіргі таңда Сарыарқа автопромда шығарылып жатқан Chevrolet автокөліктері. Біріншісі ол Chevrolet Spark автокөлігі кіреді, және де Chevrolet Cobalt, Chevrolet Nexia, және тағы да Chevrolet Tracker автокөліктері. Бұл автокөліктер туралы айтып өтейік. Chevrolet Spark автокөлігі бағасы 5 миллионнан басталады, бірақ қазіргі таңда біз қандай ситуация байқап тұрмыз? Ол Қазақстан рыногында және де Қазақстан автосалондарында өкінішке орай жоқ. Allure авто бізге қазіргі таңдағы ұсынып жатқан Cobalt және Nexia автокөліктеріне қазір кішкене скидка ұйымдастырып жатыр, 500 мың мен 700 мың теңге арасында. Cobalt автокөліктерінің жалпы бағасы 5 миллион 990 мың теңгеден басталады. Chevrolet Nexia автокөліктерінің бағасы 5 миллион 590 мың теңгеден басталады. Егер де Chevrolet Cobalt автокөлігінің толық жиынтығын қарайтын болсаңыз, қазіргі таңдағы жеңілдікпен бағасы 6 миллион 490 мың теңге, ал өзінің жарнамаларында Allure бізге ол автокөліктерді ешқандай қосалқы бөлшектерсіз алынатыны туралы айтып жатыр. Және де Tracker автокөлігі 1 литрлік қозғалтқышымен, алдында сіздерге осы автокөлік бойынша толық шолу түсіретін боламыз. Сіз оған дейін күтіп біздің каналға тіркеліп отырыңыз. Tracker автокөлігі 1 литр қозғалтқышымен қазіргі таңда бағасы өсіп кетті. Кезінде Trackerді осыдан жарты жыл бұрын ұсынған кезде бағалары 9 миллионнан басталатын болса, ал қазіргі таңда оның бағасы 10 миллион 690 мың теңгеге ЛТ жиынтығы, ал толық жиынтығы қызыл сызықтарымен 10 миллион 990 мың теңгеге ала аласыздар. 1 литрлік қозғалтқыш 3 цилиндрлі, сіз бұндай автокөлікті аласыз ба, алмайсыз, әрине белгісіз. Қаншаға дейін шыдайтын, және турбо үдеткіші қанша километр жүргеннен кейін істен шығатыны әрине бізге беймәлім, оны уақыт көрсетеді. Келесі кезекте бізде корейлік сегменттегі автокөліктер, ол Kia және Hyundai маркалары. Kia өздеріңіз білетіндей Сарыарқа автопромда құрастырылады, яғни қазіргі таңда Ресейден нарығынан келіп, біздің нарыққа келіп, бізде кішкене бөлшектері құрастырылып, бізге ұсынылып жатыр, яғни Сарыарқа автопромда шығарылған деп. Kia маркалары ол бізде бұл 4%-ға енетін ол Kia Picanto автокөлігі 1 литрлік қозғалтқышымен және 4 сатылы автомат қорабымен. Және де Kia Rio автокөлігі 1.6 қозғалтқышымен механикалық комплектациясы бар, және де автомат 6 сатылы қорапшасымен ұсынылып отыр.
Ал бізде Hyundai маркасы бізге акцент автокөліктерін ұсынып жатыр, және де Hyundai Elantra және де Hyundai Creta кроссоверін ұсынып жатыр 4%-ық жеңілдетілген несиеге. Әрине, Elantra мен Cerata'ның бағасы өкінішке орай 10 миллионнан асып кетті. Сол себепті бұл программаның басты міндеттемелері бойынша сіз егер автокөлігіңіздің суммасы 10 миллионнан асып кетсе, сіз қалған суммасын бастапқы жарна ретінде құйып 10 миллион теңгені ғана сіз 7 жылға несиеге аласыздар. Айына 136 мың теңгеден сізге шығатын болады. Келесі бізде 4%-ық жеңілдетілген несиеге қытайлық автопромды ұсынып тұр. Allur қазіргі таңда сарыарқа автопром. Ол JAC автокөліктері 10 миллион теңгеге дейін бізде Liftback G7, G7 JAC, JAC кроссовері S3 кроссовер және де S5 кроссоверлары бізге қазіргі таңда ұсынылып жатыр. Кезіндегі бағасы 7 миллион 8 миллион төңірегінде болса, қазір бұл автокөліктердің де бағасы 10 миллион төңірегіне жетіп қалды. Тағы да бізге 4%-ық жеңілдетілген несиеге Renault автокөліктері ұсынылып жатыр. Бірақ өздеріңіз білетіндей, Renault автокөлігі Ресей нарығынан шығып кетті десек те болады. Өйткені Renault өзінің акциясының барлығын қазіргі таңда жаңалықтар бойынша АвтоВАЗға сатып жатыр. Сол себепті белгісіз, Renault автокөлігін 4%-ық жеңілдетілген несиеге ала аламыз, ала алмаймыз, әлі беймәлім бізге. Ал енді соңғы маркалардың бірі УАЗ Hunter автокөлігі. Ол автокөлік және де УАЗ Patriot автокөліктері жеңілдетілген 4%-ық автонесиеге ілінеді. Бірақ бұл автокөліктерді ол несиеге алғыңыз келе ма, алғыңыз келмей ма, ол өзіңіздің ойыңыз, өзіңіздің решениеңіз болып саналады. Жалпы осы. Енді үшінші сұрақ, достар, жүрілген автокөліктерді колеса KZ немесе сырттан алып кеп 4%-ық несиеге алуға бола ма деген сұрақтар. Жоқ, сіз жүрілген автокөліктерді ешқандай 4%-ық несиеге ала алмайсыз. Сол себепті, достар, қазіргі таңдағы 4%-ық несиені күтіп жүріп, автокөліктің бағасы өсіп жатыр, ал біздің халық болса 4%-ық несиені күтіп жүр. Бүкіл адамға жететін сияқты. Бір эксперттің айтуы бойынша, мысалы, өткен жылға бізде 2021-де 120 мың жүрілген жаңа автокөлік сатылды. Ал жүрілген автокөлік 500 және 600 мың арасында бір жылдың ішінде сатылған. Сол себепті біздегі 100 миллиард теңгеміз, мысалы айта кетсек, бір адамға 10 миллионға дейін несиеге берілсе, сумма 100 миллиард теңгеміз 100 мың адамға ғана жетеді, және бірінші рет беруге. Ары қарай, әрине, сол адамды алған адамдардың несиесін төлеу арқылы біз басқа адамдар уақытымен 4%-ық жеңілдетілген несиеге автокөлік ала беретін болады. Төртінші сұраққа келсек, қандай банктер арқылы алуға болады? Қандай банктер береді? Қазіргі таңдағы автосалондарда жұмыс жасап тұрған банктердің бірі ол Халық банк қосылып жатыр. Халық банк, Банк Центр Кредит, Евразиялық банк және де бізге тағы да Жусан банк қосылады деп жатыр, бірақ ол нақты белгісіз. Бірақ екінші уровеньдағы банктарға бұл 100 миллиард теңге бөлінетін болады. Сол банктар 4%-ық несиеге көліктерді беретін болады. Тағы да сұрақтарға келетін болсақ, достар, 4%-ық жеңілдетілген автонесиеге тек қана Қазақстанда жасалған автокөліктер алуға бола ма деген сұраққа біз жаңа жауап бердік. Енді жалпы осы қазіргі таңдағы жаңалықтардың бірі, басты жаңалықтардың бірі. 6 мамыр күні фонд жасыл дамудан 100 миллиард сумма бөлінеді деді. Енді біз жаңалықтарды күтіп отырмыз. Бүгін мысалы 12 мамыр күні қандай жаңалықтар болатыны белгісіз. 4%-ық жеңілдетілген несиеге 10 мың ғана адамға жететін болады, ал біздің тізімде қазіргі таңда 15 мың адам тұр деген жаңалықтарда жалпы айтылып жатыр. Яғни егер 15 мың адам тізімде тұрса, 10 мың адамға жететін болса, әрине жаңа адамдарға 4% несие алу деген мүмкіншілігі нөлге жетіп тұр. Бірақ уақыт көрсететін болады қалай болатынын, және де соңғы жаңалықтардың бірінде министрдің айтуы бойынша 100 миллиард теңгенің өзі де, достар, бір реттен бөліне салмайды. Белгілі бір уақыттарға байланысты, мысалы 2022 соңына дейін 35 миллиард бөлінеді, 2023-те қалған жартысы бөлінеді деген сияқты уақытымен бөлінетін болады деп айтып жатыр. Сол себепті белгілі бір ғажайыпты күтудің қажеті жоқ. Егер автокөлік жүрілген қарастырып жүрсеңіздер, қазірден бастап қарастырып ала беріңіздер. Өйткені қазір мысалы автосалондарда қандай жағдай болып тұр.
көптеген автосалондарда автокөліктер өтпей жатыр. Халық сол 4%-дық несиені күтеміз деп көлік алмай жатыр десек те болады. Бірақ баға деген өсе береді. Бүкіл әлемдік қазір жағдайға байланысты автокөліктердің бағасы өсіп жатыр. Салондардағы автокөліктердің барына байланысты айта кетсек, қазір мысалы Chevrolet автокөліктері салондарда бар. Сол автокөліктерді сіздер барып алсаңыздар болады. Стандартты несиеге әзіргі таңда, ал 4%-дық несие әлі қосылған жоқ. Сіздерге қазіргі таңдағы 12 мамырдағы айтатын жаңалықтарымыз осы. Біздермен бірге болғандарыңызға мың рахмет. Біздің каналға тіркеліп отырыңыздар. Алдағы уақытта көптеген шоулар түсіретін боламыз. Сіздермен мен Абзал Дәулетов. Ал мынау болса мен Instagram парақшама өтіп өздеріңіз сұрақтарыңызды қоя аласыздар. Біз сіздерге тез жауап беруге тырысатын боламыз. Тағы да айта кететін жағдай, сіздерді осындай жаңалықтармен тезірек мағлұмат беріп отыратын боламыз. Сол себепті каналға тіркеліп отырыңыздар. Комментарийге қай автокөлікке шолу жасайық, соны жазып өтіңіздер. Жақын арада Hyundai Elantraға және де Trackerға шолу жасау ойымызда бар. Қайсысына бірінші жасайық, комментарийге жазып кетіңіздер. Сау саламатта болыңыздар достар. Сіздермен мен болған мен Абзал Дәулетов. Осындай үлгідегі шығарылымдар ұнап жатса, лайк, комментарий жазып кетіңіздер.